Салем, құрметті бауырлар, денсаулық үшін каналына қош келдіңіз. Сіздерді көргеніме қуаныштымын. Бүгінгі видеода тұмауды қалай алдын аламыз, тұмау болмас үшін не істейміз, сол туралы айтатын боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар, және тұмаумен жиі ауыратын достарыңызға, туыстарыңызға, барлық білетін адамыңызға таратыңыз. Ал кеттік. Бүгінгі видеода тұмау қазіргі уақытта жаз бітіп, күз басталды, салқын ауа райы болып келе жатыр. Қазіргі қыста тұмау ауруымен жиі ауырады адамдар. Содан қалай сақтану керек? Тұмау ауруынан сақтану үшін сіз деген ауаны, үйдің ауасын алмастырып отыруыңыз керек. Өзіңіз шығып кетесіз бе далаға, немесе бөлмеңізді жауып қойып, басқа бөлмеде отырып, сол бөлменің ауасын тазартып аласыз ба? Далаға шығып кеткеннен кейін барлық терезелерді ашып, ауаны алмастырып отырыңыз. Күн сайын немесе күн ара, күнде бір рет болса да ауаны алмастырып отырыңыз. Және де көшеге шыққанда, адамдармен көріскен уақытта, көбіне амандасқан уақытта амандаспауға да тырысыңыз. Амандаспай қалып, қолмен амандаспауға тырысыңыз. Егер қолмен амандассаңыз, онда қолыңызды тезірек жуып тастауға, немесе қалтаңызға влажный салфетка салып жүріңіз. Влажный салфеткамен қолыңызды сүрте саласыз. Және де басқамен амандасып, немесе басқа бір тұтқаны ұстаған уақытта сол қолыңызбен ұстаған бетіңізді, аузыңызды сүртпеңіз, мұрныңызды. Содан кейін, егер больницаға барып жатсаңыз, қазіргі уақытта міндетті түрде маска алып кетіңіз. Мұрынды, ауызды барлығын жауып тұруға маска алып жүріңіз. Өйткені больницада ауыратын адамдар көп. Тұмаумен де ауырып барады, жөтеліп те ауырып барады. Енді больницада әсіресе ауырып баратын адамдар ғой. Сондықтан да масканы міндетті түрде ұмытпаңыз, және влажный салфеткаңызды. Содан кейін көбіне С витамині бар тамақтар жеңіз. Әсіресе пияз, сосын киви жеңіз. Кивида ең С витамині көп. Киви, лимон, апельсин, малина, соларды жеңіз. Күнде бір рет болса да шаймен болсын ішіп, солай жеп тұрыңыз. Иммунитеті көтереді, және де тұмаудан да сақтауға көмектеседі. Және шыбатта витамин бар, иммунитетті көтеруге болады шыбатпен. Шыбатты да жиі ішіп жүріңіз қазіргі уақытта, салқын түсе бастаған уақытта. Сосын аяғыңызды жылы ұстаңыз. Аяғыңызды жылы ұстаңыз, және денеңізді қатты тоңдырмауға тырысыңыз. Барынша қалыңдау киініп, аяғыңызды әсіресе жылы ұстаңыз. Сосын денеңізді, жалпы аяғыңызды, денеңізді қатты тоңдырмауға тырысыңыз. Барынша жылы киініп жүріңіз. Осы сіздерге деген пайдалы болсын деген ниетпен сіздерге айтып отырмын. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, қазақ елі аман болсын. Барынша жаны ашитын достарыңызға, таныстарыңызға, туыстарыңызға барлығына таратыңыз. Қазақ елі аман болсын. Келесі видеода күшті видео болады. Алдыңғы видеоны көрмесеңіз, алдыңғы видеоны көріп кетіңіз. Келесі видео бұйырса жақын арада шығады. Келесіде күшті видео дайындаймын. Бұйырса күтіңіздер. Сау, кездескенше.